Маңғыстау облысында бірлестік 2024 халықаралық оқу-жаттығу басталды. Оған еліміз бен Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстанның әскери құрылымдары қатысуда. Онда барлау топтары, теңіз арнайы күштері, армиялық және майдандық авиация экипаждары, артиллериялық есеп топтар, шабылдаушы және танк бөлімшелері озық тәжірибелерін ортаға салуда. Жиынға бас аяғы 4000-ға жуық қызметкер және 700-дей қару-жарақ пен әскери техника тартылды. Оқу-жаттығу шарасы шілденің 17-сіне дейін жалғасады. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас штабының басшылығымен еліміздің Маңғыстау өңіріндегі бірлестік 2024 жедел тактикалық командалық штабтық оқу-жаттығуына даярлық шаралары жоғары қарқында өткізілуде. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің батыс өңірлік әскерлері әскери қорғаныс күштерінің және әскери теңіз күштерінің әскерлері оқу-жаттығуды қамтамасыз ету бөлімшелер Оймаша полигонында, Тоқмақ мүйісінде және Жаңаөзен автомобильдік жолындағы аэродромдық учаскесінде шоғырландырылды.